Алыстың ауылы да алыс емес. Қақаған суықта үйіңіздің жылы болғаны кез келген отбасы үшін қуаныш. Ақтөбеде азынаған аязбен алысып, көмір тасып, от жағудың тауқыметін көріп отырған отбасылар аз емес. Облыс тұрғындары Алтай қыс жағатын отынның түгендеуіне кірісті. Алаңдаушылықта бар, көмір тапшылығы болмайды ма, отын уақытылы жеткізіледі ме деген сұрақ мазалайды. Жауапты мекемелер көмір тапшылығы болмайды деп сендіруде. Қаламызда екі көмір сату нүктесі бар, бірі 41-ші разъезд маңында орналасқан. Мұнда аптасына 10 вагонға жуық көмір Қарағанды облысы Шұбаркөл көмір кенішінен өткізілуде. Әр вагонда 69 тонна көмір бар. Әзір отынның бұл түрін аламын деушілер қарасы көбеймеген. Дүрбелең маусымы қарашада басталуы тиіс деп дайындалып отыр нүкте иесі. Тұтынушылардың дені ауыл аймақ тұрғыны, өйткені өңірде газсыз отырған ауылдар жетерлік. Ақтөбеде де көмір жағып отырған отбасылар көп, дейді серіктестік өкілі. Қазақстанда таш және қоңыр көмірдің мол қорлары бар. Республикада 200-ге жуық көмір кен орны бар деп есептеледі. Қазақстан көмірінің жалпы геологиялық қоры 164,4 миллиард тонна шамасында бағаланады. Оның ішінде тас көмір 17,6 миллиард тонна, қоңыр көмір 92,8 миллиард. Көгілдір газ әр үйге жетіп жатқан заманда әлі де көмірмен отырғандар жеткілікті. Оған себеп те сол, қаражаттың жетіспегендігінен газ құбырын өткізу қымбатқа соғады, сондықтан көпшілік тұрғын көмір жағудан басқа амал жоқ, дейді. А не знаю. Конечно бар. Ауылда. А қалада? А қалада не знаю. Есть губин. А сол барақ жақтарда мен квартирде тұрдым. Вот, сояқта бар. Және мұқты не тұратын кісілерде бар. Газ ыңғайлы деп ойлайсыз ба, көмірден гөрі? Конечно, газ ыңғайлы. Біздерге тем более, оларда тоже кішкентай балдарлар бар, нелер бар. Салқындап кетеді ғой деген квартирлер вообще. Страшен. Қазір балдар бәрі ауырып жатыр. Бар көп. Мына жер үйлерде көп. Мына нелерде, енді этаждарда всегда болады ғой, а жер үйлерде мықты көп. Әлемдегі қоры мол саналатын пайдалы қазбалардың бірі көмір. Қазақстанда да молынан кездеседі. Ресми мәліметтерге сүйенсек, еліміздегі көмір қоры 25,605 миллиард тонна. Елімізде бұл көрсеткіште ондықты аяқтап тұр. Республикадағы ең ірі көмірлі алаптар орталық Қазақстанда орналасқан. Ірі кен орындары Шұбаркөл көмір кешені болып табылады. Мұнда көмір қоры 2,2 миллиард тоннаны құрайды. Харлас Шаумитова, Жаслан Жубай, Тәулік.